60-лык санак системасы болса, эрамызга шекемги 3000 жыллыкта шумерлерде ойлап табылган. Кейининен ол бобилылар аркылуу мирас болуп өтүп, бүгүнкү күндөгү саатты 60 минутка, минутту болса 60 секундка бөлүүбүзгө себеп болган. Адамдар убакытты кашанга шекем мындай эсаплаган. Ал біз пайдаланып жүрген сааттың дәсепкі көрінісі болса, қашан пайда болған екен деп ойлайсыз. Мағлуматларда келтірілуінше, бірінші механикалық саат 1283 жылда Англияда пайда болған. Салисбури қаласында санлар болмаған стрелкасыз механизм дүнияда ізлеп атырған ең айымғы механикалық мінара сааты деп қабыл етілген. Бұл эскейпмент деп аталып, бұл хақында 1386 жылға тиеслі хужжетлерде де тілге алынған. Саат толық қолда күйдірілген темір рамкада жайласқан. Қала халқын уақытпенен таныстырған нәрсе тек қоңырау дауысы еді. Қашан ибадат болады, қашан базар жауылады, һәмме осы сигналға қарап біліп отырған.